Қазмұнайгаз компаниясы егін жинау науқанына 426 мың тонна дизель отынын бөлді. Бұл жөнде бүгін президент қабылдауында болған ұлттық компания басшысы Мағзұм Мырзағалиев айтты. Кездесуде мемлекет басшысына биылғы 8 айда мұнай және газ конденсатын өндіру, мұнай тасымалдау және қайта өңдеу көрсеткіштері бойынша мәлімет берілді. Мағзұм Мырзағалиевтің айтуынша, Қазмұнайгаз компаниясы мұнайдың отандық бренді Кепсо өндірісін бастады. Қазір оның экспорт көлемі артып келеді. Бұл ретте Кепсо мұнайының бағасы биылғы тамыз айында бренд маркасының бағасынан асып түскен. Кездесу соңында президент инвестициялық жобаларды жүзеге асыру, көмірсутегі экспортын арттыру және геологиялық барлау жұмыстарының ауқымын кеңейту жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді.